үйлену жылдан жылға азайып отыр, және де неке бұзу да көбейіп отыр. Адам байлық үшін үйленетін болса, түбінде опық жейтіндігі айтылған. Осы 3 қасиет, 4 қасиеттің барлығы бір адамның бойына жиналып қалған болса, онда көзі жұмып үйлене беру керек. Жалғыз басты ана пәтер алу үшін немесе басқа бір мемлекеттен көмек алу үшін ажырасқандардың да дерлігі сол статистиканың ішінде бар. Сондықтан бұларды сырып тастау керек. Қатты депрессия болғанда біз қайта үйден бәрін қуып шығамыз. Ұрып жіберген қайда кейде артығырақ па деп ойлайсың. Еркіне еркекті де, әйелді де, баланы жіберсең есіріп кететіндер бар. Молданың айтқан істе, істеген істеме деген. Мұсылман пасық адам бір нәрсе айтса артына ілесе бермеңдер, тексеріңдер деген бұйрық бар. Қазіргі таңда енді отбасылықтың бұзылуына әлеуметтік желіден бөлек, лудоман деп айтамыз, есірткіге тәуелділік, тағы басқа осындай тәуелділіктер отбасының шырқын бұзылуына әкеліп соғып жатыр. Бұмен қалай күресек болады? Есірткіден батыстан асып кеттік. Қыздарымыз екі қабат болып, үйге емес, көшеге, докторға да емес, әжетхананың шұңқырына тесігіне бала тастаса, соған кінәлі ме не батыс? Діннің де, имандылықтың да таралу тап осы да. Уағыз айта беруде емес. Кім айтты тек қана үлкендерге ғана қызмет жасай беру керек деп? Адамның құтқарылуы, көңілі мешіттен жоғары тұрады. Әйел адам шыдау керек пе, күресу керек пе дегенде, бірінші күресу керек, болмаса еркіне жіберу керек. Ешкім ешкімнің құлы емес. Қайырлы күн, құрметті оқырман. Бүгін біздің кезекті подкастымыз «Заңғар әңгіме». Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз тату отбасы және тағылымды ұрпақ. Бізде бүгін қонақта таныстыруды қажет етпейтін Нұрлан имам. Аға, қош келдіңіз подкастымызға. Біздің жаңа тақырыпта айтып өткенімізде отбасы мәселесінде жалпы отбасы құрудағы мақсат немесе ниет қандай болған дұрыс? Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям адамның үйленудегі ниет туралы, мақсаты туралы 3 бағытты айтқан. Ол бір риwаятта 4 деп келеді. Анна тункаху лидиниха ва малиха ва жамалиха. Шын мәнінде адам үйленсе, дүние үшін үйленеді. Яки болмаса сұлулық үшін үйленеді. Енді ол болмаса иман үшін үйленеді деген. Сол иман атауының ішіне тәрбиесі, тектілігі барлық соның ішіне кіреді. Басқа екінші бір риwаятта және тектілік үшін қарайды деген мәселе бар. Енді шын мәнінде адам байлық үшін үйленетін болса, түбінде опық жейтіндігі айтылған. Неге? Өйткені байлық болған жерде міндет ету болады. Байлықта жаңа еңбек етте міндет дегендейін міндет етеді, бір-біріне айтады, мен бағып жатырмын, мен киіндіріп жатырмын деп, ертең аяғы даумен аяқталады. Екінші мәселе сұлулық үшін. Сұлулық үшін үйленетін болса, адам түбі ол да өкініш. Өйткені сұлу адам мен сұлу емес адам екеуі бір жерде өмір сүре алмайды. Бірін-бірін менсінбейді, бірін-бірін шұқиды, түртеді. Сондықтан аяқ дауға ұласады. Сондықтан ең дұрысы ниеттің дұрыс болмағы керек. Егер адам үйленетін болса, жаңағы имандылығы, тәрбиесі, көрегендігі туралы үйленсе, онда өкініш болмайтындығы айтылған. Енді осы 3 қасиет, 4 қасиеттің барлығы бір адамның бойына жиналып қалған болса, онда көзі жұмып үйлене беру керек. Енді бұл жерде жалпы осы мәліметтерді айтылып жатқан жастар қалай үйренген дұрыс? Яғни кімдерден ақыл дұрыс сұраған дұрыс үйленер алдында? Нелерде білім, қандай білімдер жинаған дұрыс? Үйленудің ең жақсы жолы үлкендермен ақылдасу. Өкінішке орай қазіргі заманда ол жоқ. Жастар өзі білем дегеннен кейін ата-ана да бұған ортаға түспей, өзі білетін болып қалады. Бала өзі біліп, өзі шешкеннен кейін түбі ешкімге өкініші жоқ, ешкімге айтары жоқ, іштей болары болып бояусыннан кейін ары қарай өмір жалғаса береді. Бірақ негізі шын мәнінде әсіресе қыз балалардың тұрмыс құрар кезде үлкендермен, ата-аналармен ақылдасып, ортаға салып барып тұрмысқа шыққаны әлдеқайда жақсырақ. Өйткені үлкендер ол шаңырақты таниды, отбасын таниды, әлеуметтік желілер бар деген сияқты, ел бар, жұрт бар. Әйтеуір не керек, танитын отбасына барса, қандай отбасы екен, алманың жемісі ағаштан ұзамайды ғой. Бәрібір түптің түбіне тегіне тартады. Қазақта қасқай қырдың баласы қасқа болмаса да төбел туады деген сөз осыдан шығады. Енді жаңа әлеуметтік желі деп айтып өттіңіз ғой. Сол әлеуметтік желіде өзіңіз көп отырасыз жастардың арасында. Жалпы жастар қандай көбінесе сұрақтары бар жастардың сізге қойылатын? Жастардың жаны қинаған мәселелер өте көп. Ол барлық нәрсені қамтиды. Соның ішінде ең көп қамтитын мәселелер қазіргі коррупция мәселесі, қазіргі енді жастар екіге бөлінген.
мысалы айтайық, ертеңгі күні сенім барлары бар және сенім жоқтары бар. Сенімі барлар әйтеуір көбірек көбінесе, өйткені жақсылыққа ниет қылады. Біздің өз халқымыздың өзі әрбір күннен, әрбір сәттен жақсылық үміт еткен ел ғой, сондықтан үміт үзілмейді. Бірақ десе де не керегі бар деп қазір қазақ айтпақшы масыл болып жатып шерлікке өз-өзін тәрбиелеп жатқан жастар да бар. Енді қалай болғанда да бұл нәрселерге ол біздің азаматтар бәрімен жұмыс істеуіміз керек, түсіндіруіміз керек, айтуымыз керек. Енді қазір өзіңіз білесіз, бізде жылдан жылға үйлену азайып бара жатыр. Мысалы, бір Жаңаөзен статистикасын келтірсек, 2023 жылы 1009 адам үйлену тіркелсе, оның ішінде 600 неке бұзу тіркелген. 2024 жылғы статистиканы қарасақ, 897 неке тұру көрсетілгенде, 332 неке бұзу. Яғни біз бұл статистикадан қарасақ, үйлену жылдан жылға азайып отыр, және де неке бұзу да көбейіп отыр. Яғни біз айтамыз ғой, зайырлы мемлекетпіз дейміз, бірақ десе де ислам дінін ұстанатын мемлекетпіз. Бұл жерде біз нені дұрыс жасамай отырық? Бұл жерде бұлдай мәліметтердің барлығын түбін мен кішкене шындыққа жанаспайды деп айтқан болар едім. Өйткені бұл жерде көбінесе үйленіп қайта ажырасқандардың шаңырақтардың жаңағы деректерінің ішінде кімдер жүреді? Мынау қызметке тұрып, яки болмаса бір нәрседен қорқып, немесе мынау қазір алаяқтыққа байланысты, мысалы айтайық, жалғыз әйел, жалғыз басты ана пәтер алу үшін, немесе басқа бір мемлекеттен көмек алу үшін ажырасқандардың да дерлігі сол статистиканың ішінде бар. Сондықтан бұларды сырып тастау керек. Ал енді шын мәнінде ажырасып жатқандар жоқ емес, бар. Өкінішке орай көпшілік, шын мәнінде. Неге? Өйткені бұл жерде еш нәрсе жұмыс істемейді деп айта аламын. Қоғамдық институттар, орта, жастар, ер азамат, әйел азамат, екі жақтың ата-анасы, осының бәрі бірлескен шаңырақтың қалыптасуына әрекет ету керек. Мысалы, тіпті аң құстардың өзіне қарайтын болсақ, баланы бағуда екеуі бірге партнер болып жұмыс істейді. Жалпы шаңырақтың шайқалмауына ғұламалардан сұралған екен, не нәрсе себеп болады дегенде, шаңырақтың шайқалмауына яки жүректің тыныштығына отбасы себеп болады деген екен. Мысалы, қатты депрессия болғанда біз қайта үйден бәрін қуып шығамыз. Кетші бар, көргім келмейді сен деп. Сол қателігіміз де тап осында. Қайта сол депрессияны басатын отбасы болады. Баланың күлкісі, әйелдің кейде ұрысы, кейде ақылы, кейде күлімсірегені. Әйтеуір не керек? Үйдегі дүние, үйдегі жағдай осы шаңырақтың шайқалмауына бірден бір себеп болады. Бір ма? Екіншісі, ажырасу мәселесіне тікелей себепші болатын сенікі, менікі деген дүниеге бөліну. Сенікі, менікі деп қайта ортақ деген нәрсе жоқ бізде. Ол басынан сенікі праваң, бәріміз мына қазір құқықты үйреніп алдық та, сенің құқың, менің құқым не, сенің құқың не, обязан ба, обязан емеспін ба, мен міндеттімін ба, міндетті емеспін ба, сонда деген дүниелерді алға қойған сәтте бізде ешқашан бұндай нәрселер дұрыс болмайды. Яғни ұрыс даулы мәселе болады. Жаңа енді ұрысқа ажырасу алып келеді. Қазір сол жаңа міндет демекші, мысалы әлеуметтік желіде әртүрлі коучтар дейміз, әртүрлі мамандар көп, әртүрлі ақпаратты айтып жатқан. Тіпті біз түсініп жүрген кейбір нәрселер міндетті емес деген сияқты айтылып жатады. Енді сол орайда сұрақ, әке қандай рөлде болу керек? Ана қандай рөлде, әже қандай рөлде, ата қандай рөлде? Мысалы, рөлдер кейде шатасып жатуы мүмкін, кейбір отбасылықта түсінбеушіліктер болуы мүмкін. Қоғам отбасының қалыптасуында алтын кнопка болмайды ешқашан. Әр шаңырақтың өзінің тәрбиесі, өресі, болып піскен жері, қабылдауы, түсінігі, қырсығы, жетесі бар, әр қайсынікі. Барлығына бірдей шеше болу керек, бәлем деп айта береді, психологтар да айтады, бәріміз айтып жатыр, бірақ негізі олай емес. Негізінде ол өмірде әлдеқайда басқаша болады. Үлкеннің үлкендік рөлі кейде жоғалып кетеді, еркектің еркектік қабілеті жоғалады. Сол кезде еркек жоғалды деп шаңырақ бұзылудың қажеті жоқ. Әйел кейде еркектің міндетін мойнына алып алған, отбасын асырайды, бәрін жүреді, барлығын команда дейді, төстеп билейді. Еркек үйде подкаблучник болса қайда барады ол? Сондықтан ал енді еркек те мен еркекпін деп жер тепкілеп, үйдегілердің бәрін ұрып соғып,
жерден алып жерге салып жаңағы жегендердің желкесінен шығарып жатқан еркектер бар. Енді қазіргі тілмен бірақ қорытып айтса қанішер. Сондай адам, бірақ ол ұрмайтын шығар. Бірақ ол сөзбенен жебіріне жеткен кезде ол ұрып жіберген қайда кейде артығырақ па деп ойлайсың. Сондықтан отбасыны қалыптастыруда әр отбасының өзіндік рөлі болу керек. Отбасы иелерінің, үлкеннің үлкендей, кішінің кішідей, баланың баладай. Біз сол күйде қабылдасақ қана біз өсіп өнеді шаңырақ. Содан кейін әр психологтың өзіндік методы, әр адамның өзіндік түсінік қабілеті басқа. Мысалы айтайық, кейде мен өзімде кейде кездесу, мысалы айтайық, сауалдарға жауап берген кезде кейде еркекті көтеруге тырысам, кейде жоқ әйелдерді көтеруге тырысам, кейде ата әжені көтеруге тырысам, кейде төртеуін де төмен басуға тырысам. Қайта сендерге қарағанда басқалардан тәлім алу туралы кішкене бір басқаларға да еліктеген. Өйткені төртеуі де менікі дұрыс деген кезде енді қалай қайсына жығылу керек болады. Міне осындай жағдай бар. Сондықтан бұл жалпы адам деген өзі жеке индивид болатын болса, тура сол сияқты отбасы институтын құраған кезде бұлардың әрқайсының жағдайы да индивидуальный жекелей жағдайы бар. Енді біз мынау жаңағы қоғам алдында міндеттер қалай болу керек? Мысалы, жаңа біз білеміз да, кейбір ерлер әйелдерін шектеп ұстауы мүмкін, немесе қазіргі таңда әйелдердің рөлі басым болып бара тұруы мүмкін. Осы турасында қалай қоғам бұны? Былай, егер жаңағы біз қаттырақ еркіне жіберсе, еркіне еркекті де, әйелді де, баланы жіберсең есіріп кететіндер бар. Еркіне жіберу деген сөз ойына істей бергенді істей беру емес, ол заңмен де солай. Демократияда деген сөз аузына ақ ит кіріп, көк ит түшкіріп, шығып біреуді ұрып соғып, біреуді сыбау емес. Осыны түсіну керек. Демократия деген бүкіл нәрсенің рұқсаты деп түсінбеу керек. Демократия деген сөз ол өз білгенін істеу емес. Тура сол сияқты тәртіп пен заңға бойынсыну. Мәселе осыған кеп тірелу керек. Еркек адам да жаңағы әйелді қамамай және өз білгенге жібермей, әйелге де кейде әй дейтін әже, ата бабамыз айтпақшы, қой дейтін қожа керек болады. Баланы да тура сол сияқты өз білгеніне жіберсе не болады? Енді жарайды, бала ақыл тоқтатпаған, үлкен адамдардың ақыл тоқтатпаған, баладан да асып түскен істер жеткілікті емес пе? Әйелдер де солай, еркектер де солай. Еркектердің өзін кейде ақылды дана әйел болатын болса, басып, тәрбиеге шақырып, отбасының қамқорлығына шақырып істейтін әйел болады. Еркек бір тарапқа қараса, әйел екінші жаққа қараса, бұдан береке болмайды. Енді біз бұл дін мен дәстүр деп ұғым бар ғой бізде. Бұны қалай түсінуге болады, және оны өзіміздің өмірімізде, күнделікті тіршілікте қалай ұстануға болады дін мен дәстүрді? Дін мен дәстүрді ұстау деген сөз бұрынғылардың жолымен жүру. Бүйректен сирақ шығарып, жоқ жерден өзіне жол шығару емес. Ата-бабаларымыздың алып келген, шайқатпай алып келген дәстүрін, салттық санасын бүгінгі таңда сол жолмен жүру. Абайды оқу, абайдың абайша ойлау, абайша көру, абайша түсіну. Екіншісі Шәкәрім атамыз, кез келген бабаларымыз, пірлеріміз, даналарымыздың өміріндей өмір кешу. Яғни бүйректен сирақ шығару емес. Тура мынау жаңағы салт пен дәстүр деген, дін мен дәстүр дегеннің ішінде біз осы алтын ара жігін ұстай алмай жатырмыз. Не бір жағын алып кетеміз, не толығымен бір жағын алып кетеміз. Бұл алтын жікті ұстау меніңше көш жүрегіле түзелетін дүние. Тарихымыздан сабақ алу дейсіз ғой. Енді мынау қазір өзіңіз де Америка Құрама Штаттарына барып келдіңіз, батыстың мәдениетімен таныстыңыз. Менің сұрағым келгені, біздің батыстың мәдениеті бізге қалай әсер етеді? Оң әсер ете ма? Әлде біздің алмайтын жерлеріміз бар ма? Зияны болса қалай қорғанған дұрыс? Біз батысты, бізге сондай бір адамның түрін демон шайтан қылып көрсетіп қойған, ол батыс бола ма, ол Қытай бола ма, ол біреуді біз қарабет қылып қойғанбыз. Бізге сөйтіп біреу үйреткен, біреу айтқан, соның артынан шын ба, өтірік па, Құран кәрімде тіпті мұсылман тұрмақ, кәпір тұрмақ, мұсылман пасық адам, бір нәрсе айтса артына ілесе бермеңдер, тексеріңдер деген бұйрық бар. Сынап көріңдер деп. Біз Америка, жаңа батысты алатын болсақ, түгелдей батыстың істемеген ісін бүгінде біз істеп жатырмыз. Есірткіден батыстан асып кеттік. Әкесін ұрып өлтірген батыста жоқ, бізде бар.
әйелдерді екі қабат қылып тастап кету батыста жоқ, бізде бар. Оларда жауапкершілік алады, істеген мойнымен көтереді. Біздің кейбір азаматтардың қылығы оған тұрмайды. Соны не істеу керек? Соны батыс кінәлі ме соған? Қыздарымыз екі қабат болып үйге емес, көшеге, докторға да емес, әжетхананың шұңқырына, тесігіне бала тастаса, соған кінәлі ме не батыс? Өзіміз кінәліміз ба? Сондықтан батыстың бұл жерде ешқандай кінәсі жоқ. Біз кінәні біреуден іздемей, өзімізден іздеуіміз керек сияқты. Енді мынау жаңағы айтып өткен бұл ұрпақтың санасы ғой. Ұрпақтың санасына рухани тәрбиені, яғни өзімізден бастасақ, және ұрпағымызды рухани тәрбиеде қалай тәрбиелеген дұрыс? Рухани тәрбие дегеннің жалпы түсінігі не? Рухани тәрбие деген бір нәрсеге келіп тіреді, тек қана дінді қамту, уағызды қамту емес. Рухани тәрбие деген ортаға сыйымды, қоғамға қонымды, біреуге түртпектеуге жол бермеген, көштен қалмаған, ең негізгісі еңбекқор, үшіншісі одан кейінгісі санаса білген ортамен санаса білген, тәртіп пен заңға мойынсұнған отбасы, бұл нағыз бүгінгі таңдағы дін мен дәстүрмен жүрген, салт пен санамен жүрген отбасы деп айтуға толыққанды болады. Мысалы, сүннет киім деген сөз бар да, шариғатта сүннет киім дейді. Сүннет киім дегенді көп біздің кейбір жастарымыз дұрыс түсінбей, мынау арабша ұзын көйлек киіп алғанда сүннет киім, басына орамал тағып алғанда сүннет киім, пайғамбар осылай жүрген деген сияқты ойларды қалыптастырады. Негізі шариғатта сүннет киім деп адамның ағзасын көрсетпейтін, яғни ол жұқа болмаған түрде, тырысқан болмаған күйде, және біреулер сені өтте оқыған ғалым деп түсінбейтіндей, және жастар күліп мазақтамайтындай, сол елдің салтынан бөлінбейтіндей киімді сүннет киім деп айта аламыз. Яғни әурет жер жауып тұратын киімді сүннет киім деп айта аламыз. Мәселен, біздің ата-бабаларымыздың киімі нағыз сүннет киімге лайық. Бірақ енді қазір барлық жұмысқа біз шапан киіп жүре алмайтын шығармыз, сүннет киім деп алатын болса, сондықтан күнделікті біздің дресс-кодымыз соған лайықты деп айтқан болар еді. Енді осы татулық отбасы деп тұрмыз. Ол татулық отбасыда осының бір үлгісі бар ма? Осындай болу керек тату отбасы болу үшін деген. Тату отбасы болу үшін ең бірінші ауыз бен тілді тия білу керек деп айтқан болар еді. Сол татулықтың бірінші қадамы болады. Бір бала үйленем депті әкесіне. Сөйтсе әкесі келіп, тыңдап келіп тұрған балаға қарап, бетіне менен кешірім сұра депті. Бала күліп, неге кешірім сұраймын? Менен кешірім сұра депті. Бала ойласа керек, әкем түсінбеді деп, шығып кетіп, бір айналып қайтып келіп, әке мен теңімді таптым, кетер емес, енді тұрмыс құрып өз шаңырағымды көтерсем дедім дегенде, әке және сөзін қайталап, кешірім сұра бала менен депті. Енді себебі жоқ қой, не үшін кешірім сұраймын? Кешірім сұра деді, кешірім сұрады. Кешір әке деді. Мен не деді балам? Енді үйлену үшін кейде себепсіз кешірім сұрау керек болады деді. Себеп болмаса да, мейлі ер болсын, мейлі әйел адам болсын, кешірім сұрай білу керек бір-бірінен. Себебі жоқ жерде. Енді түсінікті, енді бір нәрсені қираты білдіріп, бір нәрсенің кешірім бәріміз сұраймыз. Кейде болады, адамды жай тыныштандыру үшін, мүмкін сенікі дұрыс болып тұрса да, кешірім сұрауды білсеңіз, онда үйленуге болады. Тура шаңырақтың бекем болуы да, шаттықты болуы да, отбасының мығым болуы да, балалардың дұрыс тәрбиелі болуы да, кейде үндемей қою соның бірінші қадамы болады. Яғни көріп тұрып, өзі діннің де имандылықтың да таралуы тап осы да, уағыз айта беруде емес. Кейде біліп тұрып білмей қалғанда жақсы болады. Егер сөзің өтпей тұрса, сенің сөзіңді ілмей тұрса, адамдар сені тыңдамай тұрса, бас жоқ аяғы жоқ, уағыз айта бергенде келмейді.
Яғни ақылды оққанға, үгітті жұққанға айт дейді бабаларымыз. Тыңдаған адамға айту керек. Сенің артыңнан лескен адамға айту керек. Ақылыңды айтшы деген адамға айту керек. Осыны қалай істесем болады дегенге айту керек. Тыңдаған адамға айту керек. Тыңдалмаса, атаң қазақ айтады, сөз жетім дейді. Демек, біздің дініміз бүгінде жетім күйде тұрғанның да күйі себебі осы да. Қажет жерге де, қажет емес жерге де біз барлығын дінмен жабуға тырысамыз. Жоқ, кейде тек қана дінмен емес, кейде жай ғана сөзбен, кейде үндемей қоюмен, кейде сылап басын сипаумен, кейде мақтаумен де имандылық тарай береді. Енді жас отбасылардың ата-ененің алдында жауапкершіліктері қандай болған дұрыс, олармен қарым-қатынасы қандай болған дұрыс. Мысалы, кейде бізде естіп жатамыз, әйел тек күйеуіне міндетті деп қазір ақпараттар, түсініктер шығып жатыр, соны естиміз. Немесе кейбір жағдайда енесі мен келіні ажырасуға себеп болды деп жатамыз. Бұл турада қандай маған айттым, әр шаңырақтың әр қилы жолы бар, әр қилы суасты қозғалысы бар. Әр шаңырақ әр қилы. Барлығына бірдей алтын бір батырмасы жоқ. Биттің болды барлығы жақсы болып кетеді деген жол жоқ. Әлбетте дініміз бұның бәрін жауап береді. Бірақ дін барлық шаңырақта бір деңгейде емес. Иман барлық шаңырақта бірдей емес. Сондықтан да біздің дініміз көп шаңыраққа жүрмей жатқан себебі сол. Ал енді кейбір шаңырақтарға біз үлкендерді тек қана құрметтей беру керек дейік десек, кейбір үлкендердің ақылға қонымсыз істері бар. Келіннің жебіріне жетіп, күйеу баланы, ей күйеу бала деп, ұлы сөздің ұяты жоқ, шалбарын дұрыс кие алмаған адамның өзі күйеу баланы басынатын болса, ол бір әулеттің үлкен тұлғасы, ер азаматы, мүмкін әкесімен өскен шығар, мүмкін әкесіз өскен шығар, бір отбасын сүйреп келген, анасын, қарындасын, апайын сүйреп келген ер жігіт тұлға сіздің әулетіңізге күйеу бала болып келгенде, сен барып самауыр ғой, сен біздің күйеу баласың деп, ей деп сөйлейтіндей біздің кейбір ақымақ азаматтар бар. Ата-аналар да сондайлардың ішінде кездеседі. Кім айтты тек қана үлкендерге ғана қызмет жасай беру керек деп? Жоқ, ол қате сөз. Кейде қызметті кішкене құрметіне қарай жасалады, сөзіне қарай жасалады. Бірақ біз бәрібір жасай береміз. Бірақ адам қадірін кетірмеу керек. Үлкендер де үлкендік сипатты көрсету керек. Жастар үлкенге міндетті деп айта береміз да. Неге үлкендер жастарға міндетті емес пе не? Үлкендердің де жауапкершілігі бар шығар, жастардың алдында. Өзін үлкен сияқты көрсету керек шығар. Үлкен сияқты еңбек қалдыру керек шығар. Жоқ, ондай болмаса, тек қана жастар ғана міндетті, жастар ғана бүйтуге міндетті деген, ол баяғының сөз қазір көп жастарға жүрмейді. Неге? Өйткені сендер осындай болу керексіңдер, біз баяғыда осындай болғанбыз деген өзінің ішіндегі травманы айта бермеу керек кейінгі жастарға. Ол сенің замандағы жастар мен кейінгі өсіп келе жатқан жастардың екеуі жер мен көктей айырмашылығы. Жер мен көктей. Мәселе осыда. Енді осы кейінгі жастар мен қазіргі жастардың бұл түсінікті түсіну үшін қай жерден білім алған дұрыс? Нені ескерген дұрыс осы жолда? Мәселе тек қана білімде емес. Бізде қателігіміз, біліміміз, тәжірибеміз өмір құндылығына ұласпай жатқан жағдайы бар. Осы 3-4 нәрсе бірін-бірімен басып кетті бізді көп адамда. Яғни білім, тәжірибе, түсінік, даналық. Осы жалпы алатын болсақ, осы ортасында адам кішкене мен оқыдым, мен білдім деген адамдар өте көп. Бірақ білгені даналықпен, даналығы түсінікпен, түсінікі ойменен қалыптаспайтын адамдар бар. Сонда тек қана бір нәрсе болса, бәлен кітапта бұлай, түгілен кітапта бұлай, пәлен ұстаз бүйтіп айтқан, пәлен әулие сөйтіп айтқан деген сөзбенен айта беретін болса, даналығы болмаса, даралығы менен ой түсінігі болмаса, сөз жүрмей жатқан сол. Әйтпесе біздің әлеуметтік желіде айтылмаған уағыз жоқ, айтылмаған сөз жоқ. Қарап көрсең, ақтарсаң, қай теманы бассаң, сол темаға сөз табасың. Неге? Онда бәрі сөйлей бермейді. Барлық қажетің бар. Өйткені барлығы бір жерде ұштасу керек. Сол үшін біздің адамдарымыздың қажеттілігін осы 3-4 нәрсенің ішін біріктіріп, сондай адамдар тыңдау керек па деп айтатын болар едім. Бірақ ондай табу да өте қиын шығар. Бірақ соңғы уақытта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының аясындағы ұстаздар, сайттар, меніңше әйтеуір болса да адасып кетпеуге үлкен қызмет жасап жатқан дүние болғандықтан, осының ішінен
қажеті табылады ау деп есептеймін. Енді біз ең бірінші үлгі алатын адамымыз әрине пайғамбарымыз деп айтамыз. Пайғамбарымыз отбасылық өмірде қандай болған? Осы сөзді айтқан кезде ең бірінші үлгі алатын адам кімге? Енді әрине біздер мұсылман қауым болған соң біз кітаптардан оқып жүргенімізде үлгі тұтушы ретінде көреміз ғой. Кішкентай бала кімнен үлгі алу керек? Әкесінен. Сіз айттыңыз ғой ең бірінші пайғамбардан алу керек дедіңіз ғой. Отбасылық, жас отбасылықтарға байланысты айтады. Мәселе сондықтан мәселе осы жерде. Біздің жас балалардың өзіндігінен ойы тікелей пайғамбардан алатын болса, олар біріншіден оқи алмауы мүмкін, оқыса түсіне алмауы мүмкін. Сондықтан балаға бірінші орында тұратын әке-шешесі, ата-анасы, үлкендері, сол үлкендердің айтуымен жүру керек. Одан кейін барып өзі оңы солын біле бастағанда, оқып тани бастағанда, оның ата-анасы кімді нұсқайды, сол болады. Одан кейін барып өзі қанаты қатайып, өзі бір үлкен ұшуға дайын болған кезде, сол кезде Алла жүрегіне ата-анасы септік болып имандық салған болса, пайғамбарымызға жаңағы еліктеп, соны бойына сіңіріп, сол қасиетті өзінің ұрпағына ары қарай сіңіретін болады. Мәселе де осында. Ал кейбір біздің қазіргі күнде кейбір жастар, әсіресе жас балалар, оқушылар, бір ұстаздар тыңдап, мысалы айтайық, сол ұстазбын деп жүрген азаматтар тек қана Құранына, пайғамбарға еліктеу керек деген сөздерді алса, мысалда, соның айтқанын тыңдау керек десе, онда осы жерден және екінші мағына шығады, онда пайғамбардан бұрын ешкім тыңдамау керек деген сөз. Сонда жас бала, әсіресе оның тәрбиесі әлі қалыптаспаған, мүмкін бұзақы болып жүрген, енді балалар көбінесе ата-анаға реніші көп болады ғой кішкентай кезінде. Ақыл үйретеді, былай істе дейді, ойындағысын бермейді. Сол кезде осы сөзді естісе, бірінші үлгі саған, онда ата-ананы тыңдамау керек деген сөз шығып кетпеу керек. Өкінішке орай бізде осы тенденция бар. Жастардың ішінде бар осы нәрсе. Бірінші орында тек қана пайғамбар тұрады, одан кейін ата-ана, одан басқалар тұрады. Екінші орында бауырлар тұрады. Мен бауырларым, діндестерім. Өйткені Құранда сол айтылған, тек қана ол ата-ана деген қазір көп жағдайда мына столдың бір қиясында қалып қалды. Отбасы, ата-ана, тіпті шаңырағын елемейтін азаматтар бар. Басында өзі бұзақы болып жүріп, бандиттің ар жақ бер жағында жүріп, содан кейін өзі сол сияқты қанған жолдастарды тауып, содан кейін соларға жақын болып, ата-анасын менсінбей жүрген қаншама жастар бар. Енді осы азаматтар намазға келіп, дінге келсе түзелудің орнына қайта радикалдығы көбейіп, отбасын қабылдамай, шаңырағын қабылдамай, қаншама шаңырақты шайқалып жатқан жағдаяты бар. Сондықтан біз қарап көруіміз керек. Баламыз кімді тыңдап жатыр, қандай ойға алып келіп жатыр, әрбір сөзді айтты екен деп қабылдай бермеуіміз керек. Анау кішкене фильтр деген сөз бар қазіргі уақытта. Мына Қаздауысты Қазбек би атамыз айтады ғой, ортаға кішкене салып көр сөзіңді дейді. Дұрыс па, дұрыс емес па, үлкендер не дейді, ел не дейді жалпы. Бізде дінді ұстағандардың көпшілігі дұрыс түсінбей, өз ақылына салып, содан кейін барып радикалдыққа өтіп, ата-анасын менсінбей, қоғамның заңына қарсы шығып, тіпті алдыңғылары абақтыға жабылғанына дейін білеміз. Осы себеппен, дінді дұрыс ұстамаған себебін. Мырзатай Жолдасбек ағамыздың дін дұрыс ұстаса қасиетіне айланып, дінді дұрыс ұстамаса қасіретіне айланғандар осылар. Енді осы турасында екі бауыр ұрысса, бұларды кім достастыру керек, бауырмашылыққа шақыру керек? Екі бауыр ұрысса, үшінші бауыр жарастыру керек. Егер үшінші бауыр болмаса, екеуінің әйелдері жарастыру керек, үйленген отбасы болса. Егер үйленбеген жас балалар болатын болса, онда екеуіне сәл уақыт беріп, онда достары, ағайындары, ел жұрт жарастыру керек. Неге жарастыру деген сөз айтып жатырмыз? Қалдырмау керек сол үйде. Өйткені сызат бір түссе орта ашыла береді. Сондықтан атамыз қазақ елде сірмек елшіден деген. Дінде де Алла тағала уаслиху зата ахавайкум, Алланың алдында мақталады, ұлықталады кімдер? Ұрысқандарды жарастырғандар, ұзақтағандарды бір-біріне біріктіргендер, теріс қарағанда бір-біріне жүзін бұрғандар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ондай адамдарға сәлемін айтқан. Сол үшін бүгіндегі біздің халқымыз елдестірмек елшіден деген қағидан ұстау керек. Мейлі ол бауырмен бола ма, мейлі ол өкіметпен бола ма, мейлі ол
кетіп қалған ағайынмен бола ма, 30 жыл, 40 жыл, 100 жыл бұрынғыны көтеріп жүргендер бар. Сен баяғыда менің атама бүйткен екенсің, мен апам сол кезде бүйтіп еді, сен декабрьдің 14-ші 1900 жылы бүйтіп едің деп, өкінішке орай жастардың ішінде үйленгендердің ішінде осындай кездесіп жатыр. Иә, бәлен жылы мен үйленген жылы сен бүйткенсің деген қаншама өкініш зар. Сондықтан абысын тату болса ас көп болады, ағайын тату болса ат көп болады. Бізге бүгінде ағайынның татулығы керек. Қазіргі таңда енді көбіміз мешіттерге барып жатамыз. Әлеуметтік желілерде де көп имамдардың жаңағыда айтқан сөздері, мысалы сол осындай бір сөз бар: молданың айтқан істе, істеген істеме деген. Біз осыны қалай түсінсек болады? Бұны тікелей түсіну керек. Тікелей түсінгенде молданың біріншіден ол періште емес, осы анық. Молда ол адам, ол пайғамбар емес. Ол айтқан істеу, егер оның айтқаны Құран мен сүннетіне, ата бабамыздың салтына, дәстүріне дұрыс келсе, оның айтқан істеу керек. Істеген істеме деген сөз, енді оның істеген мүмкін сіз істей алмауыңыз мүмкін. Ол бәлен жыл өмірін арнауы мүмкін, өзі қызмет жасауы мүмкін, ғасырлап, айлап, жылдап дегендей да, мысалы. Сондықтан сіз соны жасай алмауыңыз мүмкін. Одан кейін сіздің өзіңіздің жолыңыз бар. Енді сіз елдің барлығы жұмысын тастап, академик жұмысынса бәрі молда болу шарт емес қой. Барлығы молда, істеген істеме деген сөз, молдаға қызығып, мүмкін барлығымыз жұмыс тастап молда болып кетпейік деген әңгіме. Оған да саюға болады. Одан кейін жалпы бұл сөздің мағынасы біздің ұстаздарымыз, имам молдаларымыз барлығы қазір енді ұлттың, халықтың, елдің бірлігіне жұмыс істеу керек. Ұлтты ұйыстыруымыз керек. Қазір жасты да, үлкенді де, кәріні де, ауруда, сырқауды да барлығын үмітін жалғайтын, қоғамды біріктіретін, бітісті жалғайтын адам бүгінгі таңдағы лидер десек, ол дін адамы болу керек. Неліктен? Ол дін адам болып, белгілі барып, депутат болып, бір кресло орын емес. Ол өзінің шаңырағында лидер болу керек. Ол өзінің ортасында лидер болу керек. Ол осында лидерлігі немен болады? Алға шығып көсемсіп сөйлеумен емес. Өз бас болып көрсету керек. Семьясында қандай, отбасында қандай, елдің алдында қандай. Бүгінде өтірікші заманның ең үлкен өтірікшісі осы телефон болды. Бұрынғы кезде адамның бағасын беретін айна еді. Адам айна, шын досым кім деп кезінде ғұламалардан сұралғанда, шын досың айна деп жауап берген екен. Саған өтірік айтпайды деп. Қалғандар өтірік айта береді деп. Ал енді бүгін таңдағы біздің бағамызда, меніңше осы телефон береді. Телефоныңызда кімсіз, не нәрсе көресіз, не нәрсені тыңдайсыз, не нәрсеге құмарсыз, сіздің деңгейіңіз сол. Сондықтан осындай болу керек шығар. Енді молдаларымыз да қайсы саланың адамы болмасын, дінге қызмет ету керек. Бірақ өкінішке орай соңғы жылдары молдаларға қарсы жаман сөздер, жаңағы жаман пікірлер қалыптастырып жатқан азаматтар бар. Осылар адамдардың ісі сәл дұрыс емес деп айтқан болар едім. Біздің қалай болғанда да біздің қазақ халқы имандылықпен, исламмен тікелей біте қайнасып кеткен. Сондықтан сол ең соңғы ақтық сапарға сол молда шығарып салады. Кім нені жамандаса, Құдай күнін соған байлап қояды деген. Нені итерсе, сол нәрсеге зар болып қалады. Сондықтан осыны қарау керек. Қазіргі жаңа әлеуметтік желі деп айтқан секілді, әртүрлі ақпараттар көп. Кейбір психологтар немесе кейбір жастарымыз өзінің мынау жетістікке жетудің тез әрі оңай жолын насихаттауда еңбексіз, ұзақ жылдарсыз деген секілді. Бұның және бұл кейбір отбасылардың ойрандауына да тіпті кейбір жағдайларда әсер етіп жатыр да. Бұған сіздің көзқарасыңыз қалай дұрысталған дұрыс бұл ойды? Мынандай ұлағатты дүние бар. Адал жолда, еңбек жолында сүйретіліп әзер жүрсең де, арам жолмен тез барғандарға қарағанда түбі сен барасың деген. Жай жолменен сүйретіліп бару бәрінен артық болады. Тыныш жүрсең тоқ жүресің, айналып көп жүресің деп бабаларымыз қысқаша қайырған. Қазіргі уақытта жеңілдің асты мен ауырдың үстімен жүргісі келетін азаматтар өте көбейіп бара жатыр. Әсіресе оған себеп болған сол әлеуметтік желі, жаңағы кигенін, ішкенін, жегенін, тапқанын, таянған барлығын елдің алдына, ол өзінікі болса да, болмаса тіпті біз қазір көріп жатырмыз ғой,
біреудің жалдамалы көлігінің алдына суретке түсіп, Иә. мына көлік менікі деп түсіп жатқан соның жағдайларын бәріміз білеміз. Ондай емес екен. Алма піс аузыма түс деп ешқашан түспейді. Біздің халқымызда адамның қашанда бағы шабу үшін бабы шабу керек. Бап қандай еңбекпен, қандай ұйқысыз түндерменен, қандай маңдай терлермен келеді. Бірден қадірсіз тапқан дүние тап солай бірден қадірсіз кетеді қолыңыздан. Сондықтан еңбек дегенде көп адам былай түсінеді, анау жер қазу деп. Жоқ. Күніңіз түсетін болса, жерде қазасыз. Ер азамат кейде жаяу жүреді, кейде бабаларымыз айтқандай көлікпен, түйемен де жүреді. Түйемен жүргенде елдің бәрі құтты болсын деп айтады. Жаяу жүргенде бәрі күліп мазақтайды. Сондықтан соның басынан өту керек. Аузына күн түссе ауыздықпен де су ішетін күн болады. Бірақ Алла тағала да, Құранда да, бабаларымыз да бізді маңдай тер төгуге, еңбекке, ең кем дегенде еңбектің адамына жақын болуға үйреткен. Өзі сөзіміз мынамен нәрсемен түйіндегім келеді. Баймен отырсаң, дүниеге махаббатың артады. Сен баймайсың, бірақ іштегі дүниең арта бастайды. Баламен отырсаң, күлкің көбейеді. Пасықтармен отырсаң, күнәң көбейеді. Ғалымдармен отырсаң, білімің, нұрың, жақсылыққа талпынысың көбейеді. Еңбек адамымен отырсаң, барыңның қадірін білесің деген екен. Аурумен отырсаң, шүкірің көбейеді дейді. Сондықтан адамның маңайы араласқаны, ол оның кім екенін бүгінгі таңда және кім боларының белгісін көрсетеді. Бүгінгі жетістігімен мақтанғандар ертеңі жақсы болмайды. Ал енді өткенімен мақтанғандар бүгінгі күні жақсы емес. Қазіргі таңда енді отбасылықтың бұзылуына әлеуметтік желіден бөлек, мына лудоман деп айтамыз, есірткіге тәуелділік, тағы басқа осындай тәуелділіктер отбасының шырқын бұзылуына әкеліп соғып жатыр. Бұмен қалай күресек болады? Бұған қалай рухани иманымызды немесе күшейтуге болады? Бұл бір адамның күресі емес, бұл қоғамның күресіне айланған кезде біз бұны жеңеміз. Қазір өкінішке орай ойын құмарлыққа, есірткіге, алкоголизмге, жаңағы маскүнемдікпен күресіп жатқан тек қана белгілі бір отбасылар. Неге? Өйткені ол маған қатысы жоқ деп жатыр. Көп адам менің семьямда жоқ болса бұл нәрсе отбасымда, демек бұның маған қатысы жоқ деген түсінік қалыптасқан бізде. Тікелей маған қатысы болса, онда мен болған күйем, тікелей маған қатысы болмаса, менің шаңырағымда бұл жоқ. Біздің дамымай жатқанымыз да осыда. Біз қажет болған кезде жыламаған емшек балаға емшек бермейді деген сипатында тұрмыз. Маған керек болса мен бұны істеймін, маған керек болмаса мен бұны істемеймін. Мысалы, жолда жатқан қоқысты мен алам, менің үйім алды болса, басқа жер болса, қоғамдық орын болса мен оны алмаймын. Неге? Маған не қатысы бар? Мен шашқан мен емес қой деген түсінік. Тура сол сияқты есірткі күллі мұскені хамрун ва күллі хамрун харамун. Барлық мас қылатын нәрсе хамр, барлық хамр нәрсе харам деді пайғамбарымыз. Ол қай түрі болса да, иіскеумен болатын, қанмен келетін, көзге тамызатын, білмеймін, қазір әртүрлі жолдары бар екен. Соның барлығы дінімізде харам. Одан кейін бұл есірткі әлемдік дәрежеде Қазақстанды әлемнің лидерлерінің қатарынан қосты. Есірткінің жағдайы. Мен өзім Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің есірткімен күрес профилактикалық күрес бөлімі алдын алу бойынша кеңестің мүшесімін. Сол жерде көрген мәліметтерім Қазақстанның тіпті сол есірткі шығаратын мемлекеттер бар бізде. Колумбия, мысалы, Венесуэла деп айтылып жатыр ғой. Сол мемлекеттен де алға кетіп қалғанымыз көрсетеді. Яғни біз қайда барып тірелдік? Менің өз қызметтік барысымда, осы қызметтің барысында лудомания, есірткіге тәуелді болған көп отбасыларды көремін. Маған емделуге алып келеді. Өрімде жас балалар. Бұрынғы кездегі есірткі қазіргі есірткіге сәйкес келмейді. Қазіргі есірткіні бір рет көрсе, қайтып ол адам емделу ықтимал жолы өте төмен. Емделу жолы. Бұрынғы кезде әйтеуір шөп шексе, бір нәрсе шықса, бір нәрсе қылып, әйтеуір емдеп, оны оқшаулап, бір амалын тауып жататын. Қазір қанын тазаласа да оңайлықпен тазаланбайтындығын күрестің өзі кешеуілдеп қалып жатқанын көріп жатырмыз. Сондықтан бұл менің отбасымда жоқ, менің шаңырағымда жоқ деген дүние бізді бұның ақтау емес. Екіншісі, енді душар болған адам не істеу керек?
әсіресе әйел кісілер. Еркек адам осындайға душар болса, тастап кету керек па шаңырағын? Күресу керек па? Бірінші күресуге шақырамыз. Бірақ күрестің де шеңбері болады. Әйел адам күресу үшін қасындағы бауырлары, жақындары, білмеймін, қоғам, тіпті мемлекетте осыған жәрдем беруге келу керек. Бір адамды құтқару, мешіт, адамның құтқарылуы көңілі мешіттен жоғары тұрады. Мешітті құтқару, су ағып жатыр, мешіт қирайтын болып жатса, адамның өмірі одан қымбат тұрады. Адамның көңілін Құдай тұрғызған болса, мешітті адам тұрғызған. Сондықтан осы нәрсеге көбірек мән беріп, біз сол қиыншылықта, құрсауда қалған адамды құтқаруға келуіміз керек. Енді сұрақ, қай себеппен адам маскүнем болады? Қай себеппен адам ойын құмар болады? Неліктен? Ең бірінші себебі бабаларымыз айтқан дос екен. Сен досыңның кім екенін айтсаң, мен саған сенің кім екеніңді көрсетем деген, кім боларыңды көрсетем деген сол өз. Шын мәнінде солай. Жаманның жолдасы көп, жәніне пайдасы жоқ дейді. Сол жолдастарымыз алып қой, ода тұрған ештеңе етпейді деп алдырып, ең соңында маскүнем немесе жаңағы есірткі құмар, ойын құмарға түсіп қалып, ең соңында түксіз қалған жағдай бар. Сондықтан таңдай білсе екен. Бүгінгі таңдағы біздің ең жақын досымыз, ата-анамыз, мен осы подкаст барысында айтқан жолдасымыз, жанұямыз, ер азаматтар отбасына неғұрлым адал болса, сырды жасырмаса, сонда мәселесі ашық болады. Ауруыңды жасырсаң, өлім ашат түбін дейді ғой. Сондықтан бұны емдеу керек, біз атсалысамыз. Қалай болғанда да осы 2-3 нәрсеге сақ болсақ, жора жолдасты айттық, одан кейін бізді соған итермелейтін жайттарды айттық, одан кейін ашуға булығып, бүйткенде сөйтіп жіберем, кейбіреулер жаңағы көлікті қатты жүргізіп, тізгіндеп, немесе үйдегі бұрынғы кісілер ыдыс-аяқ қиратып, балконнан қарғып, тағы суицидалдық жағдайға барып жатқаны, бұл оның шешімі емес. Бұл қайта одан бетер қайғыны көбейту, өзінің басын қайғысын көбейту. Қалғандар бір жылар әйтеуір айтқарар, әркім өзімен өмір өрседі. Бірақ енді осы жағдайда әйел адам шыдау керек пе, күресу керек пе дегенде, бірінші күресу керек, болмаса еркіне жіберу керек. Ешкім ешкімнің құлы емес. Рахмет Нұрлан аға. Бүгінгі подкастқа қонақ болып келгеніңізге, отбасыңызға береке тілейміз. Айта кетсек, бұл подкаст Жаңаөзен қалалық ішкі саясат бөлімінің тапсырыс аясында түсіріліп жатыр. Заңғар Event каналына тіркеліп кетіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.